Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі 15-ші дәрісіміздің тақырыбы педагогтарды білім беру ақпараттандыру саласындағы даярлау жүйесі деп аталады. Дәрісте біз негізгі мына сұрақтарға тоқталамыз. Білім беруді ақпараттандыру саласында оқытудың мазмұны ақпаратты қатынастық технологиялардың құралдарын тиімді қолдану. Білім беруді ақпараттандыру негіздеріне болашақ және қазіргі мұғалімдерді кешенді түрде оқыту қажет. Ол үшін оқушылардың дайындығын жүйелендіруге мүмкіндік беретін, олардың мазмұнын аса іргелі және үнемі өзгеріп дамып отыратын ақпараттандыру құралдарына тәуелділігін азайтатын оқыту мақсаттары мен принциптері жүзеге асырылады. Білім беруді ақпараттандыру саласындағы оқытушылардың дайындығын негізгі мақсаттарына тоқталатын болса, ол біріншіден білім беруде ақпараттық телекоммуникациялық технологияларды қолданудың жағымды аспектілерімен танысу, ақпараттық қоғамда білім беруді ақпараттандыру рөлі мен орны туралы түсінікті қалыптастыру, көрінетін құрамда және ақпараттық қатынастық технологиялардың құралдарын тиімді қолдану салалары туралы түсінікті қалыптастыру болып табылады. Ақпараттандырудың жалпы әдістері мен оқу үдерісінің дәл қажеттіліктері мен оқу орындарының оқудан тыс ғылыми зерттеушілік, ұйымдастырушылық, басқарушылық қызметтерін оқыту нәтижелерін басқару және өлшумен танысу. Олардың сапаларының принциптері мен әдістерін бағалауға негізделген білім беруді ақпараттандыру құралдарына қойылатын талаптар туралы білімін қалыптастыру. Ақпараттық білім беру ортасын енгізу және қалыптастырудағы оқушылардың қатысуға деген нық әрекеттерін жасау. Қалыптасып келе жатқан білім беруді ақпараттандыру тіліне оқыту, жүйелендіру мен бекіту, оқушылардың қазіргі заманғы әлемде ақпараттық технологиялардың рөлі мен орнын оқушыларға түсіндіруге қосымша мүмкіндік беру. Білім беруді ақпараттандыру саласында оқыту мазмұнындағы бірінші кезектегі орындарының бірін білім беруде ақпараттық телекоммуникациялық технологияларды орынды дәл және тиімді қолдана алады. Бірінші топқа оқушылардың белгілі бір білім жүйесін қалыптастырумен байланысты қажеттілігін жатқызуға болады. Екінші топқа қажеттіліктері оқушылардың репродуктивті іскерліктерді меңгеру қажеттіліктерімен анықталады. Үшінші топтың қажеттіліктері ол оқушылардың шығармашылық шеберліктерін қалыптастырумен анықталады. Төртінші топқа тоқталатын болсақ, ол оқушыны тәрбиелеу, оқушыларда белгілі бір тұлғалық қасиеттерді қалыптастыру қажеттілігімен байланысты. Төртінші топқа жататын қажеттіліктер әлеуметтік, экологиялық және басқа да мәселелер шешу арқылы оқушыларды адамгершілікке тәрбиелеу мүмкіндіктерінен тұратын модельдеуді ұйымдастыру үшін туындайды. Осылайша, кәсіптік қызметте ақпараттық қатынастық технологиялардың құралдарын тиімді және дәйекті қолдану үшін оқытушылардың дайындығының мазмұнына келесі компоненттер мен тақырыптар кіру қажет. Бірінші ол, қазіргі заманғы ақпараттық және телекоммуникациялық технологиялар және оларды білім беруде қолдану. Білім беруде қолданатын аудио-визуалдық және техникалық құралдардың түрлері, ақпаратты сақтау және ұсыну технологиялары, оқу үдерісіндегі ақпараттық және телекоммуникациялық технологиялар, басқаруды ақпараттандыру, оқыту нәтижелерін өлшеу, оқу орнының ұйымдастырушылық, басқарушылық қызметтерін ақпараттандыру, ақпараттық технологиялар және ата-аналармен жұмыс жасау, ақпараттық білім беру ортасын қалыптастыратын факторлар жүйесі. Бүгінгі дәрісімізді қорытындылайтын болсақ, білім беруді ақпараттандыруда оқытушыларды оқытуда басты бағыт ол техникалық және компьютерлік құралдармен технологиялық аспектілермен жұмыс жасап, оқытудан білім беретін электронды басылымдар мен ресурстарды таңдау, орынды қолдануға, дұрыс мазмұнды қалыптастырып оқытуға өту қажет. Және мына бекіту сұрақтарына университетте жауап бересіздер. Дәрісім аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.